Ал еліміздің солтүстігінде бруцеллез індеті күннен күнге таралып барады. Қызылжар ауданындағы Архангельск ауылында бір айдан кейін тағы да 20-ға жуық ірі қара мал ауру жұқтырған. Балалардың оқуы жақындағанда тұрғындар қорасындағы малдарын екі есе арзан бағаға тапсыруға мәжбүр. Екі айдың ішінде екі бірдей сиыры сарып ауруына шалдыққан қорасындағы малынан айырылғандардың бірі Галина Штарк. Қорадағы ірі қарасынан екі рет қан алып, тексеріс кезінде індеттің жұққаны расталыпты. Кейін ауру малымды қасапханаға тапсырып, екі есе арзан бағаға өткіздім дейді. Она дома, у меня полтора года дома стояла, ну с коровой рядом. Не знаю, как очутилась больная. Больная, я говорю, тогда себе зарежу. Нет, мы милицию вызовем, штраф будете платить. Архангельск ауылында былтыр шаруа қожалығындағы 137 ірі қара мал бруцеллез індетін жұқтырған еді. Соның кесірінен кесел ауыл малдарына да тарап жатыр дейді тұрғындар. Ал сол ауру малдарды қасапханалар небәрі келісіне 900 теңгеден әкетіп жатыр. Где-то обострение, там может быть где-то воспалительный процесс, они пишут бруцеллез. А где гарантия, что там бруцеллез? Мне не верится, что по 5 голов было больной. Мамандардың сөзінше көп жағдайларда бруцеллез етті, сүтті ірі қара малдарға жұғады екен. Ал өтемақы тек 30% ғана беріледі. Семіз ешқандай клинический арық емес, клинический признагі жоқ, жақсы сүт береді дейді. Ол мәселе ода емес. Бүгінгі күні мынау бруцеллезге шалғатын малдардың барлығы асыл тұқымдығына байланысты емес, беретін сүтіне байланысты емес, олар ауру болып шығады. Биылдың өзінде ғана Архангельск ауылында 43 сиыр бруцеллезбен ауырып қасапханаға тапсырылыпты. Барлық ірі қараның еті термикалық өңдеуден кейін пайдалануға жарайды дейді мамандар. Сондықтан қала базарларында емін еркін саудаланып жатыр. Руслан Жасұланұлы, Данияр Темірғалиев, Информбюро, солтүстік Қазақстан облысы.